қазақстан республикасы ішкі істер министрлігі Бәрімбет Бисенов атындағы Қарағанды академиясы философия пәнінен дәріс 8. Дәріс тақырыбы өмір және өлім, өмірдің мәні. Дәріс оқушы жалпы білім беретін пәндер кафедрасының оқытушысы Жангожина Гүлстан Майданқызы. Дәріс жоспары. Бірінші, адам болмысының категориялары. Екінші, уақыт, мәңгілік және мақсат. Үшінші, өмірдің мәні қазақ философиясының негізгі категориясы ретінде. Адам болмысының, адам өмірінің мәні, мәселесі философиядағы ең күрделі және бір мәнді шешілмейтін мәселелердің бірі. Адам болмысының өмір анықтайтын негізгі категориялар. Бұл ең алдымен еркіндік, өмірдің мәнін іздеу, шығармашылық, махаббат, бақыт, сенім, өлім. Бақыт дегеніміз адам өмірінің өзінің болмысының шарттары мен кен ауқымды ішкі қанағаттанушылығына сәйкес келетін өмірінің толық қандылығы мен маңыздылығының көрсеткіші болатын адам мұратына жету үшін көрсететін моральдық сана ұғымы. Махаббат адам өмірінің тым шетін, аса нәзік, оның бақытына тура қатысы бар маңызды қыры. Еркіндік индивидтің моральдық және құқықтық жауапкершілігімен байланысты. Өмір әлемде болу ретінде. Өмір өлімге және өлместікке дайындық ретінде. Өмір әлемнің үнемі қайталап туылатын туындысы. Өлім адам өмірінің маңызды фактор. Тек өлімге қарап біз өмірді сүйе бастаймыз. Егер өлім болмаса, өмір мағынасыз болар еді. Адам өмірінің мәні оның қызметінің негізгі мақсаты мен мұратынан тұрады. Француз ғалымы және философы Паскаль 1623-1662 жылдар аралығында өмір сүрген философ. Адам бар болғаны құрақ, табиғат жаратылыстарының ішіндегі ең әлсізі. Бірақ ол ойланушы құрақ. Оны жою үшін бүкіл ғаламның тіпті керегі жоқ. Желдің соғуы, су тамшысы да жеткілікті. Алайда тіпті оны ғалам жойса да, адам бәрі бірде одан гөрі асқақтау. Өйткені өмір мен қош айтысатын және ғаламнан әлсіздеу екендігін ұғынады. Ал ғалам ештеңені ұғынбайды деп жазған. Адамзаттың өмір сүру кезеңінен бастап өмірдің мәні, уақыт және мәңгілік мәселелері философтар мен ойшылдарды терең толғандырды. Әрқайсысы бұл мәселені көптеген объективті және субъективті факторларға байланысты өзінше өз заманына сай шешті. Аристотель бойынша өмірдің мәнін ойлау мен танымда мейірімді адам және жауапты азамат болуға ұмтылады. Платон бойынша өмірдің мәні жанға қамқорлық жасауда. Стоиктердің пікірінше өмірдің мәні тағдырға бағынуда, тағдырдың жазғанын тік тұрып қарсы алуда. Пифагордың пікірінше ғылыми білімде. Эпикур өмірдің тек рахат, ләззат алуда, рухани мазасыздықтан құтылып, жеке тыныштық пен
игілікке қол жеткізу деп түсіндіреді. Диоген ішкі еркіндік пен тәуелсіздікке қол жеткізуде. Аздықты қанағат етіп, байлықты жек көре білуде деп түсінген және осы принциптермен өмірде ұстанған. Білімді шынайы гений, философияның шабыттандырушы деп тұжымдаған философ Сократ. Стоиктер өлім туралы өмірдің ең маңызды оқиғасы ретінде айтты. Оның мәні – жақсы өмір сүруді үйрену. Бұл жақсы өлуді үйрену. Өз өлімінде адам өз даралығын ашады. Өлім – адамның тегі, тен болатын жалғыз нәрсе. Өмірдің мәнін таңдау күрделі мәселе болып табылады. Мұндай таңдаудың алдында болғандарды үйрете отырып, ежелгі Рим ойшылы Сенека адам пайымдаудан көрі басқаларға сенуге бейім екенін әділ атап көрсетті. Өмір философиясының алғашқы өкілдері Вильгельм Дильтей 1891-1911 жылдар аралығында өмір сүрген және Зимель 1858-1918 жылдар аралығында өмір сүрген философтар. Өмірді ерік пен іңкәрлік, сезім мен тебіреніс деректері деп анықтайды. Өмір хаосты тәртіпке келтіреді. Өмірдің организмдік және одан да биік формалары бар. Өмір организмдік деңгейде өліммен шектелсе, организмдіктен биік формалары мәдениетті құрайды. Осы тұрғыдан алғанда шындық өмірдің алған тәжірибенің өзі деп қарастырады. Өмірлік тәжірибе зердеге тең емес. Ол ақыл ойға сыймайды. Өмір ағым, өзгеріс, шығармашылық, онда жалпылық деген жоқ. Өмірді тек қайталанбайтын жекелік арқылы ғана суреттеуге болады. Оны Дильтей герменевтика деген ұғыммен береді. Философия тарихында өмір философиясының екінші түрінде аса көп мән берілген болады. Ол Дильтей мен Шпенглер сияқты ойшылдардың есімімен байланысты. Мұнда өмір адамның іштен туа біткен әбігерленуі мен тікелей сезінуімен байланысады. Егер өмір философиясының басқа нұсқаларында жалпы адамзат туралы сөз болатын болса, ал мына түрде тек қана жеке адам, оның ойы, өмірі туралы айтылады. Сондықтан осы бағыттан герменевтика келіп шығады. Кейінен Дильтейді түсіндірме психологиясы жарық көріп, Шпенглердің тарихи морфологиясы пайда болды. Бергсон нұсқасында өмір философиясы өмірлік екпінмен, ұмтылыспен, қарқынмен байланысады. Үстемдегі ғасырларда ортасында өмір философиясының негіздерін, оның орнына келген экзистенциализм, персонализм және философиялық антропология ағымдары жалғастырады. Өмір философиясының негізін салушы философ Кьеркегор 1813-1855 жылдар аралығында өмір сүрген философ. Оның пікірінше дүниенің бастауы ретінде сананы емес, уайым қайғыға толы экзистенциалдық ішкі сезімдерді қарастыруды ұсынады. Оның ойынша адамның шын болмысын пайымдау арқылы емес, адамның бойындағы үрей, қорқыныш,
сезімдеріне үнілу арқылы ашуға болады. Ақиқат дегеніміз субъективтілік. Философия таңдаудан немесе танымға деген құштарлықтан емес, күйзелістен басталады деген. Крикегор өмір сүрген адам азап шегу мен уайым қайғыдан қашып құтыла алмайды. Тіпті олар өмір сүруге қажетті нәрселер деп тұржымдады. Крикегордың жетістігі философиялық тұлғаға мән беруге ұмтылуда. Ақыл ойды тым әсерлеуді сынап, философияның міндетті жеке адамның өмірін, сезімдерін зерттеу деп анықтауында. Өмір философиясының келесі бір танымал өкілі Артур Шопенгауэр 1788-1860 жылдар аралығында өмір сүрген философ. Адам мен қоғам өмірінің қараңғы, көзге көріне бермейтін жақтарын ашы шындығын жайып салды. Оның пікірінше, адам өмірі қайғы мен азапқа, күншілдік пен бақталастыққа, күнә мен әділетсіздікке, қатыгездік пен бақытсыздыққа толы. Адамның толық бақытты сәттері аз, жоқ десе де болады. Себебі бақыт оның болашағы мен өткен өмірінде, ал болашақ үмітсіз, өткен өмір қайтып келмейді. Қазіргі шақ жел айдаған бұлтпен тек. Адам уақыттың уысында, ол біздің қуаныш пен рахатқа толы күндерімізді жоқ қылып отырады. Бишаралық өмір кешу адамның маңдайына жазылған. Себебі оны билейтін дүниежүзілік ырық Шопенгауэрдің ойынша азап пен қайғы шегу адамға пайдалы. Себебі адам төрт құбыласы тем болып, рахат пен бақытқа бөленіп өмір кешсе, жақсы нәрсенің қадірін білмейді, бағалайды алмайды. Ол өмірді тек қара түске бояп көрсетеді. Ізгіліктен зұлымдық көп. Қоғам бір-бірімен арпалысқан, бірін-бірі аңдыған адамдарға толы. Адам бақытсыз болуға жаратылған және бақытсыз. Осының бәрі адам эгоизмінен, оның адам адамға қасқыр принципін ұстанғаннан. Нәтижесінде адам экзистенциалдық вакуумға, өмір сүру деген мәнсіздікке келіп тіреледі. Осындай адам әлеуметтік аномияға, ауытқушылыққа ұшырауы мүмкін. Нашақорлық, ішімдікке салыну, қылмысқа бару, өзін-өзі өлтіру. Батыс қоғамында кең таралған жалған көзқарас ретінде Франкл өмір мәнін байлықтан іздеу керек деп қарастырады. Канттың пікірінше, адам өмірінің мәні адамгершілік, борыш принциптерін ұстануда. Карл Маркстың пікірінше, коммунизм үшін күресте. Фейербахтың пікірінше, адамдардың бірін-біріне ортақ махаббатында. Ницшенің пікірінше, билікке ұмтылуда деп тұжырымдады. Ал Стюарт Милл пайда мен табысқа жетуде өмір мәнін көреді. Жалпы адамзаттық құндылықтардың мазмұны тұрғысынан өмірдің мәнін негіздеудің мынадай қырларын бөліп көрсетеді. Гедонизм. Грек тілінен аударғанда рахаттану. Онда өмірдің мәні ләззат алумен байланысты. Келесі фатализм бойынша бұл әлемде барлығын Құдай алдын ала анықтап қойған. Адам өз болашағы туралы ештеңе шешпейді деп қарастырады. Волюнтаризм
біздің тағдырымыз біздің қолымызда. Және адам өз болашағын өзі құратынын айтады. Прагматизм грек тілінде аударғанда әрекет. Онда өмірдің мәні табысқа жетумен байланысты деп түсіндіреді. Перфекционизм латын тілінен аударғанда туған кемелдік. Онда өмірдің мәні жеке өзін өзі жетілдірумен байланысты. Гуманизм латын тілінен адамдық. Онда өмірдің мәні басқа адамдарға қызмет көрсетумен, оларға да деген сүйіспеншілікпен, адамның қадір қасиетіне құрметпен және адамдардың игілігіне қамқорлықпен байланысында. Түркі дүниетанымының ойшылдары Анархарсис, Әл-Фараби, Баласағни, Яссауи. Қазақтың ағартушылары Абай, Ыбырай, Шоқан, Шәкәрім. Және саяси мемлекет құрушылар Бөкейханов, Дулатов, Шоқай. Өмірдің мәнін негізгі тақырып етіп ұстанған ойшылдар. Қазақ халқының түсінігінде ең жоғарғы адами қасиеттердің бірі, тіпті ең бастысы намыс. Адамды өз болмысын, адамгершілікті, құндылықтарға сай болғызатын этикалық категория. Парыз – адам болып өмір сүрудің жоғарғы деңгейі. Қазақтың кісілік ұғымы қазіргі тұлға ұғымына сәйкес деп ойлаймыз. Кісілік қазақ халқының философиялық дүниетанымының басты категориясы өмір. Өмірдің құндылығын және оның мәнін анықтаушы өмір мен диалектикалық бірлікті құрайтын өлім. Қазақ философиясы қоғамдық сананың ұлттық түрі, тұрмыс пен танымның ортақ принциптері. Адам мен дүние жүзінің қатынасы туралы ілім, табиғаттың, қоғамның және дүние танымның жалпы даму заңдары жайындағы ғылым. Қазақ халқының даналық өрісінде дүние мен адам туралы дүние танымдық көзқарастардың тарихи қалыптасқан даму жүйесін қамтиды. Қазақ тіліндегі даналық түсінігі мәні жағынан философияға жақын. Қазақтың даналық ой-пікірлерінің тарихи екі кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңде Анархарсис, Қорқыт, Жүсіп Баласағұни, Қожа Ахмет Яссауи, Әбу Насыр әл-Фараби, Қашқари тағы басқа данышпандар даналық дәстүрлерін жасады. Олар табиғи түрде қазақ этносының дүниетанымдық ойлау мәдениетінің бастау арналарына айналған. Екінші кезеңде қазақ халқының төл дүниетанымы философиясы қалыптасты. Қазақ философиясының төл тарихы Асан Қайғы мен Мұхаммед Хайдар Дулаттан басталады. Асан Сәбитұлы жырау, ойшыл, мемлекет қайраткері. Ол қазақ этносын, әрі мемлекетін қалыптастырып, нығайтуда жерұйық ілімін дүниеге әкелді. Ол халықтың қауымдасып, ұлттық мемлекет құру идеясы болатын. Асан Қайғы өз жыр толғауларында шешендік сөздерінде хандық мемлекетті нығайту, елді қорғаныс қабілетін арттыру қажеттілігін насихаттайды. Оның Асан Қайғы атануы ғұламаның ойшылдығының, парасаттылығының айғағы. Асанның қайғысы тек өз заманына қатысты емес, оны қайғыға салып отырған болашақ туралы болжамдары. Халық қайда бара жатыр? Ертеңі қандай болады деген күрделі сұрақтар.
Түркі дәуірі ойшылдарының нақыл сөздері адамды білім сақтайды. Көңіл терен теңіз, білім тереңінде жатқан інжу маржан, әділдік әкімдіктен күшті. Жүсіп Баласағұн. 20-шы ғасырдың басында қазақ халқына өмірдің мәні білімде, еңбекте екендігін көрсеткен қайраткерлер Бөкейханов, Сейфуллин, Аймауытов, Дулатов, Әуезов, Жұмабаев, Торайғыров, Байтұрсынов және Майлин тағы басқа ойшылды. Осымен дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.